Hi, Bukun, thank you for calling. Pas dari kita sendiri mengenai ini dulu saya mau mengakuran pembelajaran ke guru kita masih sekolah. Hello everyone, my name is Elizabeth Kanova. I'm a reference librarian here at the EMU Library. So as you noticed, the program will be in two languages. Бүгін біз Гүлмәра Әбілдәқызы ханымның Contemporary Kazakh Prose Research атты кітабының тұсаукесер іс-шарасына келіп отырмыз. Қош келдіңіздер деп айтқым келеді. Dear guests, thank you for joining our event. Today we are here to celebrate and endorse the publication of a new book of Gülnara Abdülkadir. Congratulations. Мерекелік іс-шараның бастамасы ретінде Назарбаев университетінің академиялық сынақтар бөліміндегі вице-профессоры Лоретта Олдонова және Назарбаев университеті кітапханасы бас сарапшысы Лапо Петр Михайлович Қызыл лента кию салтанатты шарасын өткізуге ортаға шақырамыз. To start the festive event, I would like to invite you to see the Vice Provost on Academic Affairs of the Nazarbayev University, Lorette Aldonov, and the General Expert of the Nazarbayev University Library, Lapo Petr Michalovich, to initiate a red ribbon cutting ceremony. Ready? What do we do? We go? Okay. Oh, we do this? Here, yeah, all right. We've got it. So this should take be this one. Yes, yes. This one, okay. Let me stick it. Memory. Okay, memory. Here we go. We'll share that one. Thank you. Portal, back minutes. Thank you. Thank you so much. Бәрекелді, Ердана. Рахмет. Ал қазір.
Азыр біз іш-шараның негізгі бөліміне көшеміз. Авторлардың танысы болып келеді. And now we are moving to the official part of the event, getting to know the authors. Гүлнар Умарбекова is Associated Professor at Nazarbayev University at Kazakh Language and Turkic Studies Department. Her research focuses on comparative linguistics and lingua-cultural studies, and she has worked on both from a linguistic perspective. This edited volume is a feast of contemporary Kazakh folk research. Whether you are a linguist, folklorist, anthropologist, or just someone wanting to know more, this book has something to offer. So now I would like to give us a word to Gulnara. Құрметті әріптестер, құрметті сүйер қауым, мен үшін әкімдеріңізге көп рахмет. Енді мен жалпы бүгінгі презентацияма кітаптың тұсаукесеріне келіп қатысқандарыңызға көп рахмет айтамын. Бұл еңбек жеке адамның жеке емес бірнеше адамның еңбегінің нәтижесі деп айтқым келеді. Және осы аз ғана кішкентай презентациям кітаптың алдындағы мен бұны Қайдар менен Миндердің сабақтастығы деп айтқым келеді. Яғни осы кітапта бізге Эрик Асан қазір өзі қосылады, америкалық ғалым, антрополог. Сол екеуміздің жобамызға және бұл жобада отырған Эльмира Оразалиева үшеуміздің жобамыз. Осы үшеуміздің жобамыздан бойымыздан осындай бір кітап туындады, бір кітап шықты. Енді кітапты өзі үш жылдық жоба болған кезде біз екінші жылдан бастап кітап жазу туралы ойлай бастадық. Сол кезде біз осы қазақстандық мақалық менен айналып жүрген ғалымдарға түсіндіріміз, сол теманың нәтижесінде кітапқа авторлар қосылды. Енді сол авторлардың бәрін қарайтын болсақ, бәрі авторлардың айтатыны Қайдар мен Миндер. Миндер дегеніміз кім? Миндер дегеніміз әлемдік танымал мақалық танушы, және мақалыққа байланысты зерттеулердің барлығында Миндер есімі айтылады. Енді бүгінгі күнгі осы презентацияны Миндер менен біздің жалпы этнолингвистиканың негізін салушы Әбдуәлі Қайдар ағайға ол кісінің атына тағзым ете тұрып осы жиынды да сол кісіге арнаймын деп ойлаймын. Бұл кітап несіменен ерекшеленеді дейтін болса, екі мәселені көтергім келіп тұр. Этологиясы және антипроверт деген екі термин сіздердің алдыңызға алып келіп тұр. Тіл этологиясы дейтін болса, біз әрине қазақ тілі мамандары біз өте оны жақсы түсінеміз, жаңыз алуға тілдің қазіргі жағдайына. Ал бірақ жалпы айтатын болсақ, тілдің экологиясы деген ол үлкен мәселе. Тек қана ол қазақ тілі емес, әлемдегі бүкіл тілдерге қатысы бар мәселе қазақ тілі болып отырған. Енді кезінде қарайтын болсақ, осы ғалымдардың айтуы бойынша тілдік экология дегеніміз, экология деген сөз ол биологиялық термин. А биологиялық терминде қазіргі кездегі мысалы қарайтын болсақ, мысалы қоршаған ортаның ластануы және тілдің ластануы. Қараңыздаршы, бірінде қандай метафоралық байланыста. Келесі тілді қорғау, табиғатты қорғау. Тіршілік ету ортасы тілді қолдану ортасы. Сөйлеу мәдениеті және экологиялық мәдениет. Табиғат пен тілдің табиғаты. Тіл табиғат пен ірі табиғат. Экологиялық сана мен лингвистикалық сана. Мысалы қарап отырсаңыздар, осы биологиялық терминдердің барлығы қазіргі күні біздің лингвистикаға толық орын алып үлкен дұрыс болмаған мысалы. Ал шындығында қарайтын болсақ, бұдан шығатын қорытынды тіл ол биологиялық құбылыс. Тіл өседі, тіл дамиды, тіл жетіледі, тілдің өшуі биологиялық
Келесі, ал тіл ол жеке өмір сүретінің емес, ол тілдің әлеметтік болуыз, яғни әлеметтегі болғанымыз. Біз, яғни біз тілді қолданамыз ба? Қалай қолданамыз? Тілі жақсы білеміз ба? Мұхимыз ба? Таратамыз ба? Деген мәселе, әлеметтік қолыз екендерін анықтайтын мәселе. Мен бұл сүйек мәселеден келіп, менің бүгінгі ойымда, яғни тілдік экологиясы дейтін болатын болса, экологияға байланысты, мынандай терминдерді айтуға болады. Экологиялық дискурс деген кезінде, яғни тілдің айналасынан болып жатқан қандай мәселелер бар. Тілге қатысты жалпы бір тілге және бәрі әлемдегі қатысты қандай мәселелер бар, орта қандай мәселелер бар, жеке қандай мәселелер бар. Неге бұл бөлу керек дейтін сияқты мәселелерді кезінде дискурс дегеніміз не екендігін, не деген сөзге терминін анықтаған психолог, одан кейін Ван Дейктердің яғни берген анықтамасын мысалға шығамыз. Келесі дискурсивті қызмет етеді, яғни бұл жерде мақал-мәтелге байланысты қалай қолданамыз. Жалпы тіл термині мақалды қаншалықты қолданады? Жалпы қазір кезде қолданыс бар ма? Яғни мақалды тілді қолданудың ақтанды әлеметтік қандай мәселе бар? Әлеметті оқыту, тілді оқыту мәселе, яғни мектептегі оқыту мәселелерінде бұл үш жасқан мәселе екен. Келеді риторикалық немесе тиімді дискурсивті құзыреттіліктегі бұл жерде, яғни жаңа осы жобаның негізінде біз Қазақстандағы 5 қалада 6 жоғары оқу орнының студенттерімен сауалнама жүргіздік арнайы барып. Сол кездегі біздің өзіміз жеткен мәселелердің, жеткен ғылыми нәтижелердің барлығын осы кітапқа алып келдік. Яғни қазіргі кездегі көңіл бөлетін мәселе, яғни мақал-мәтелдердің оқытылуын, мақал-мәтелдердің әдебиеттегі қай класта, қай сыныпта қалай берілуі, одан кейінгі оқысуға байланысты тағы да айтылатын нәрсе, мұғалімдерді мақал-мәтелдерді игеруі және мақал-мәтелдердің семантикалық қай тобы біз көрпейді екенбіз. Мысалы, сол да біздің өзіміздің зерттеуімізде анықталды. Келесі жеке тіл терминінің экологиялық портреті деген біз термин алып шықтық, яғни бұл болашақтағы зерттейтін мәселелер болып қалады. Одан кейін тілдің экологиялық портреті, яғни тек қана ол бір жер емес, айтылатын тағы да бар, ол бәрі сөйлейді. Қазіргі кездегі қолданылу күші ағылшын тілінде дамуының мәселесі бар. Келесі айтатын нәрсе, енді мен осы жерде антимақал деген бір терминді алып келдік. Антимақал деген терминдерді бұл қазіргі кездегі жаңадан әлеуметтік құбылыста пайда болған, өмірдегі айналамызда болып жатқан оқиғалар, әртүрлі жаңалықтардың барлығында адамның тілінде орын алады. Әлеуметтік құбылыста орын алуды біз бүгінгі дайын тұрған мақал-мәтелдер қалыбына салып, жаңартып жасалуға шығалу әлемдік тәжірибе. Сонымен бірге әлемдік тәжірибені мен жаңа медиа деп айтып отырғаным, медиа 1982 жылы антимақал деген терминді жариялаған екен. Ал енді осы медианың осы идеясын қарап алып кеткен орыс ғалымдары Макиенко, Левитович, Резинтер деген ғалымдар, яғни орыс тілінің, неміс тілінің, ағылшын тілінің және орыс тіліндегі антимақалдар деген бір жаңа мақалдардың жаңа бүлігін жаңа жазып, яғни қоғамға енгізген екен. 1982 жылы. Ал Қайдар болатын болса, яғни 90-шы жылдары бұл бұлай деп мысал айтты. Бұл жағдайды олардың жалпы мазмұнына бағынасына бүкіл тіркеске негізі дәнекер болып тұрған образ бейнеге бәлен тұрмысқа келтіре қоймайды. Шындығында, яғни
анти-махалдарды бейінді бұны қазақ тіліне айтыптымын. Бұл әлі толық темінен қазақ тіліне енген жоқ. Мүмкін лингвистер, мүмкін антропологтар арыра көзімін жаңа темінді мүмкін қазақ тіліне ыңғайланған бейінділген темінде қолдануға болады шығар. Бірақ қазіргі күні бүкіл әлемдік термин бұл анти-догм, анти-махал, анти-пословица деген сөз жинақ қолданылады. Енді қайдар, яғни бұларды инварианттар демек. Ал енді қайдардың шәкірттері оларды академиялық мақал мәтелдер деп оказионалды немесе өзгермелі қолданысы деп атады. Ал енді осы қайдардың айтып кеткен ойы бүкіл жалпы әлемдік ғалымдармен ұшырасады. Олар да яғни антипрозы, яғни антимақалды осылай анықтама береді. Ал енді біз бүгін осы әлемдік деңгейдегі айтылған осы терминологияны қазақ антипрозасына алып келіп отырмыз. Себебі араб тілі бүкіл әлемдік тілдердің тілі, ал бүкіл әлемде болып жатқан құбылыстар қазақ тілінде. Мысалы, мынау ағылшын және орыс тіліндегі мақал мәтелдер, мынаған қарап жіберіңіздерші, казак, первый спутник коммунист. Есіңізге түсті ма, қандай мақал мәтелдер жасалып тұрады. Енді мен мынаның барлығын мен оқып жатпайын, қазақ тілінде бұл құбылыс бар. Ол біріншіден эксклюзивті келеді, яғни мақал мәтелдер бұл біздің бақтың тіліндегі, яғни көркем шығарманың тіліндегі кездесетін құнарлы сөздің мәйелі, ұлттық таңдамалығымыз. Яғни бұл эксклюзивті білдіру үшін, одан кейін индивидуалды жинақ, яғни еркін бір базаға қолданылатын мақал мәтелдердің қазіргі кездегі жасалынған мынандай түрлері бар екен. Мысалы, біреу көріп күледі, біреу еркінді дейді, біреу қойып секіреді, біреу тоңып секіреді. Яғни сол негізгі дәстүрлі мақалды алып, соның форматына, соның құрылымына жаңа анти-мақал жасалынуы мүмкін. Одан кейінгі валидизм деген форматы бар, яғни валидизм арқылы жасалынған. Яғни бұл не деген сөз? Қарап отырсаңыздар, өнер алды қызыңды демші еді бүгінде. Бүгінде сөз бен тілді құрметтеу тек бала бақша менен бастаушылықтарында ғана орындалатын сендік деген. Яғни осындай жаңалықтар жаңа оралымдар пайда болуда деген тілдегі бар бұл құрылыстар. Келесі, сол менен антимақал деп сөйлемнің тілді құрылымына жаңа мазмұн беріп, оқырманға толық түсінікті және әсері болу үшін бұрыннан кейде бар белгілі мақалға сөйленіп жасалған айналадағы өтіп жатқан әлеуметтік мазмұннан туындаған жаңа жасалуды айтады екенбіз. Сонымен кітап алдарыңызда осы кітапқа бірнеше мақалдың айналасында еңбек етіп жүрген қазақстанның бүкіл ғалымдар қосылды. Бұл Евразия университетінен, бұл Атырау университетінен, бұл Алматыдан Ару Абай атындағы педагогикалық университетінен, бұл КазГУ ұлттық, яғни қазақ ұлттық университетінен осы кітаптың жарыққа шығуына өз еңбектерін қосты. Бүгінгі келіп жиналғандарыңызға көп рахмет. And now I would like to introduce you our second author, co-author of the book, Erik Alland, assistant professor at Antwerpen, assistant professor of anthropology, Fuller School of Intercultural Studies, Pasadena, California, president of the Society for Humanistic Anthropology, USA. Erik, are you here with us? Oh, yes. My pleasure to be part of this book launch. Hi, Eric. Hi. Yeah, nice to see you.
So it was my pleasure to be able to work on this book as the kind of culmination of our work together on the grant, doing field research at five different cities around Kazakhstan, and then bringing together a variety of authors to do this, to publish this book with Peter Lang. Oh. I mean, for it was a significant publication for us in drawing together the wide variety of contemporary Kazakh proverb research that covered a variety of approaches. And could really bridge English proverb research and the wealth of Kazakh proverb research. Wolfgang Mieter, who is editor of the series that we've published in, was very eager to be able to have this book as an opportunity to bring together these two areas of proverb scholarship where there had not been that much interaction in the past. And so it was a very significant opportunity for collaboration and to build future partnerships as well. Hi, Eric. Hi. Okay. Thank you so much for being with us and for collaboration with us. And your role in this project was very, very big or important. And then with your help, we could meet with Mieter, with Wolfgang Mieter. And he suggested to be published in academical publishing, Peter Lang Publishing House. And then, as you know, for Kazakhstani scientists, it's a very big issue or a big problem. First of all, in language barrier, and the second one in how to write in international style is also one of the issues for us. And that's why in this term, yeah, we feel Eric's support all the time, and then in communication to conduct the agreement with Nazarbayev University and with publishing house. With our managers, I am also very grateful to our managers. Timberland, I think, is here. And with your help, we could come together to our destination. Thank you, Eric. Thank you so much. And now we are moving on. And I would like to give a speech to our second online co-author, which is Orazbayeva Fauzia, Doctor of Philological Sciences, Professor, Director of the Scientific and Practical Center of Latin at the Kazakh National Pedagogical University, named after Abay in Almaty. Fauzia Abay? Қадірлі әріптестер, құрметті біздің мұғалімдеріміз, оқытушыларымыз, шын мәндегі осы үлкен халықаралық жобаның маңызы менен өзектілігі қай жағынан алып қарасақ та біздің елді
тілімізді, мәдениетімізді және тарихымызды дамытуға еңбек етеді. Ең бірінші осы жобаны халықаралық деңгейде жүзеге асыруының өзі біздің тілтанымдағы мақал мен мәтелдердегі елді танытудың жаңа бағытын ашты. Тұңғыш рет біздің тілдің мақал мәтелдердің ол жайқына тілтаным емес, еліміздің тарихын, мәдениетін, өлкесін таңдуға қызмет ететін жаңа бағыттағы жаңа тұсау езер болып отыр. Осы бағытта қызмет еткен Гүлнар Әбділда қызының еңбегі ең басты ерекшелігі неде деген сұраққа жауап берсек, ол ең бірінші тақырыптың өзектілігінде және елді танытуды тіл арқылы антропопатрицитик тұрғыдан іске асыруда және ұлт танымның жаңа бағытын құрауда. Енді екінші жаңалығы неде дейтін болсақ, ол қазақ тілінің сөздік қорын халқының тарихы менен, мәдениеті менен, ел таным менен және жер таным арқылы теориялық, прагматикалық, тіл танымдық үш бағытта зерттеп, соған қатысты үлкен-үлкен тұжырымдардың кітапта келуіне байланысты. Сондықтан негізгі концепцияны кітаптағы ұлт, тіл және таным тұрғыдан зерттелген ғылыми, практикалық, теориялық еңбек деп танимыз. Осы тұрғыдан келген кезде ел танымды тоқтап айтқым келеді. Ел таным қазақтың елін, жерін тану бірнеше тақырыпқа бөлу арқылы қазақ елін қазақтың сөзімен байланыстырып, соның ішіндегі бүтін біздің тіліміздің тарихын фразеологиялық, мәдениет танымдық және мақалдар мәтелдерге қалай тұжырымдап келді. Оның қолданысы, семантикасы, даму ерекшелігі бүгінгі күнгі ең қажетті мұғалімге де, балаға да, студенттерге де қажетті танымды үлкен құрал болып табылады. Әсіресе осы кітаптың жаңа баспадан өте елдің барыне таныс болатын баспа арқылы бүтіл әлемге ағылшын тілі арқылы танылуы, ол біздің ел үшін бір ғана университет емес, жалпы тілді дамытудың, тілді зерттеудің ең қажетті бастамасы болды. Сондықтан осы еңбекпенен Гүлнар Әбілда қызын осы университеттің ұжымын құттықтай отырып, еңбектері жемісті болсын. Жаңа бағытқа бастаған алғашқы тұңғыш тіл таным еңбегінің болашағы зор деп есептейміз. Барлықтарыңызға жақсылық тілейміз. Рахмет, табысты болуларыңызға тілектеспіз. And now we are moving to our next quarter. I would like to give a microphone to Funda. You ready? Yeah. I'm delighted to be here today, and I would like to show my gratitude to my colleague Nana Mozikova. I have a personal attachment with this book and my article. It's a great honor to be a godmother of the book editor with Nara Marvapalva's grandchild as well. When I was invited to be a Kundikshashe, I had no idea that that tradition will give me a daughter, a godmother, and an article. So it is really, it's a very great honor. I wrote the article A Modernized Tradition in Kazakhstan, in the Cheche, with Adana Amalbekova, who was my student and my array leader. We looked at the background of the term in the Cheche, how it can be seen in other societies in terms of the Russian Orthodox society here,
and Turkish society. What I found that the tradition in Bekşeşe was is not aligned in Turkish society after I learned the tradition here because of state led elitist urban feminism. That feminism did not include institutions which is coming from pastoral societies or pastoral Turkish society. Thank you very much again. Thank you for inviting. And now we are moving to the next co-author, which is the expert of the book. So we have Mayra Zolashova, Doctor of Philological Sciences, Professor at Suvinen Mineral University, Almaty. Ayman Hanım. Mayra. Mayra Hanım. Mayra Hanım. Selamatsızdır mı? Benim kameram da şasıdır mı? Benim de struşlar. Дауысым естіле ма? Естіле. Аха, саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Бүгінгі шараға жиналған көпшілік қауым. Ең алдымен Назарбаев университеті, оның ішінде түркология және қазақ филологиясы кафедрасын құттықтағым келеді. Бүгінгі жетістіктермен бұл үлкен халықаралық жоба. Соның аяқталған, нүктесі қойылған, нәтижесі көрсетілген үлкен еңбектің тұсаукесері. Енді бұл еңбекке мен СДУ Сүлейман Демирел атындағы университеттің тікелей де жанамада қатысы бар деп айтқым келеді. Біріншіден бұдан 2-3 жыл бұрын осы жоба басталған кезде Гүлнар ханым бастаған біраз зерттеушілер келіп, біздің әріптестерден эксперимент сауалнама алған болатын. Осы жағынан келгенде бұл жұмыстың жүруіне сәлде болса, біздің де үлесіміз қосылған шығар деп ойлаймын. Екінші жағынан Гүлнар ханымға үлкен рахмет айтқым келеді. Дәл осы кітап аяқталған кезде бізге рецензент болуға ұсыныс жасады. Бұл да бізді бағалап, шақырғаныңызға тағы да алғыс айтқым келеді. Рецензент болған кезде кітапты бастан аяқ танысып шықтық, оқыдық, жалпы қызықтырды десек болады. Өйткені біз бұған дейін білетін зерттеулерден ерекшелігі мұнда мақал-мәтелдерді кешенді түрде алып қарайды. Мақал-мәтел бұл күрделі тілдік бірлік, бәріміз білеміз, халықтың даналығы деп айтамыз. Бұған дейінгі зерттеулерде бізде мақал-мәтелдердің қазақ лингвистикасы тұрғысынан айтатын болсақ, құрылымдық жағы зерттелді, мазмұны зерттелді. Ал енді оларды прагматикамен байланыстыру, олардың қызметінен туындайтын түрлі лингвоэкологиялық жағдаймен байланыстырып қарау мәселесіне келген кезде бұл жобаның өзіндік бір ерекшелігі деп тануға болады. Және мақал-мәтел шынын айтқанда бүкіл ұлттың болмысын, тарихын және оның лингвомәдени ерекшеліктерінің барлығын бойында жинақтаған күрделі мәтін. Оның артында бір ғана сөйлем болсын, бір ғана сөз болсын, үлкен ақпарат жатыр. Ол ақпаратты дұрыс түсіну, ол ұлттың танымын түсінумен байланысты болып келеді. Осы жағын ашу, тек ашып қана қоймай, оны тек қазақ аудиториясында ғана емес, оны әлемдік аудиторияға шығару, әлемдік деңгейдегі бұл Питер Линк мықты компаниясының баспасынан өнім ретінде ұсыну ол екінің бірінің қолынан келе бермейтін жұмыс деп мен ойлаймын. Және бұл сәтті аяқталған жұмыс, алдағы уақытта өзінің жалғасын табатын, авторларға алдағы уақытта істеріңіз тоқтамасын, жалғасын тапсын, тек қана табысты болыңыздар деген тілегімізді айтқымыз келеді. Рахмет. Біз енді келесі авторымызға көшеміз. We are now going to give a word to our next co-author, which is Эльмира Оразалиева, Doctor of Philological Sciences, Professor at Назарбаев University. Құрметті әріптестер, бүгін үшін мәнде қазақ тілі және әдебиеті департаментінде үлкен бір жемісті бастамамен басы болып отырсыздар. Жаңа ғимаратымызды өз атап өткендей жалпы кітаптың дүниеге келуіне
қаншама үлгісіз күндер, қаншама қажырлы еңбек жолдары кетті. 19-шы және 22-ші жылдар аралығында ең бірінші осы бағытта тақырыптан да ере бастады. Бұдарамыздамыз екеуі алғаш рет бастамасында қазақ мақаматилерін зерттеу керек. Оны экологиялық тұрғыда зерттеу керек деген мәселені көтерді. Ағылшын тіліндегі атына назар аударатын болсаңыздар, how present use proverbs to define themselves in a globalized world. Демек, қазіргі жаһандану заманындағы қазақтың бірегейлігін сақтау бағытындағы мақалдардың маңызы деген негізгі мәлімет қолға алынды. Ал екінші кезекте 2021 жылы 20 сәуірде біз осында үлкен халықаралық вебинар өткіздік. Сол вебинардың көлемінде барлық қазақ жұртына, қазақ халқына, қазақ ғалымдарына өз туындыларын, өз зерттеулерін, өз еңбектерін мына Peterline Publishing платформасынан шығаруға мүмкіндік берілді. Бұл да бір үлкен жетістік. Кітаптың негізгі қолданбалы жағы дегенге назар аударатын болсақ, бұл біріншіден ғылыми ізденістің нәтижесі. Екіншіден кітаптың ерекшелігі кез келген қазақ тілімен айналысып жүрген салыстырмалы бағытта зерттеулер жүргізетін ғалымдарға бұл үлкен құрал қолдарына берілген. Қазақ тілін ағылшын тілімен орыс тілімен салыстыруға мүмкіндік беретін тілдік қорында, яғни баламалы мысалы мақалда мәтелдер бар ма? Әрбір халықтың өзінің ұлттық ерекшелігіне жақындатылған. Мысалы қазақ тілінде жұқтырағаны барын қалып емес дейді, иә? Немесе all that glitters is not gold деген ағылшын тілінде бар. Орыс тілінде сөз жоқ дейді, золото деген сияқты. Осындай бір салыстыруларға келетін мақал мәтелдер бар және лакуна дейміз, иә? Бір тілде барлығын екінші тілде жоқ болған кезде ұлттық мәдени ерекшеліктерді қамтылатын мақал мәтелдер тілдік бірліктер бар. Демек ары қарай зерттеулерге мүмкіндік беретін қолданбалы мына оқу барысында оқу процесінде ғылым саласында зерттеуге болатын ерекшелік. Сол себепті мына екі маңызды бағытты оқу мен ғылымды ғылым мен жаңа ізденістерді сабақтастырған топтарға біз тек қана сәттілік тілейміз. Болашақта шынында да қазақ тілінің ғалымдарына осындай мүмкіндіктер көбірек берілсе, Гүлмира Бұтағыз айтқан өзі жаңа international style деген нәрсе айтылды, иә, language barriers деген нәрселер айтылды. Әрине қазақ ғалымдары шетелге шығу керек, тілді таныту керек, бұл бағытта біраз жұмыс істелу керек. Өйткені жиырма бірінші жыл біз өткіздік, 22-ші жылдың соңында кітап шықты. Сонда 2 жыл авторлармен еңбек кетеді. Осындай еңбегіңіз жемісті болсын, Гүлмира апай. Болашақта тек қана сіздің табысты үлкен еңбектеріңіздің кәсібіне берейік. Рахмет. The next co-author is Abdulgaparova Shahar, candidate of philological sciences, assistant professor of the Department of the Khan Language and Turkic Studies in the Bonn University. Бүгін баршамыз көңіл болсымыз қазақ тілінің, қазақ мәдениетінің әлемдік аренаға шыққан үлкен бір жемісті еңбегі куәсі болып отырмыз. Құтты болсын осы халықаралық жобаның авторы Гүлмира Бұтағызы ақштан үлкен қолдау көрсеткен, осы істің бағытында үлкен орындық болған Эрик Мырзаға үлкен алғысымызды білдіреміз. Осы еңбектеріміздің де автор ретінде бір мақалам кірді. Ол мақалам қазақтың көркем шығармаларында, оның ішінде Мұхтар Мағауин шығармаларында мақалдың қолданысы. Енді өздеріңіз жақсы білесіздер, біздің қазақ тілінің ерекшелігі де шешен тіл. 19-шы ғасырда Рамыз қазақ даласына келіп ауыз әдебиетін зерттегенде ең бір таңғалғаны қазақ тілі не деген шешен тіл, не деген бай тіл, не деген әуезді тіл. Қазақтар бір біріне мақалдар түтеуі көріп керек, бір бірімен сөйлесіп тұрғанда ойлап айтып тұрған сияқты сөздер ұйқасыққа келеді дегенде бір
Thank you very much. Now we are continuing our program, and I would like to give a microphone to the Ayman Janabekova, Doctor of Philological Sciences, Professor at Institute of Linguistics, named after Ahmed Baytasmullah in Almaty. Ayman Khanum.
Махал Матильдерда, внарабльдайменом Баскару, Менджирбизген, Махал Матильдер корпуса, был потом брежу, был басталды, без оған орындаушы ретінде қатысты, және был өте өйдім дежылыс болды, жаңа көріп отырсыздар, бұл жұмыстың тек қана жаңағы теориялық тұрғыдан ғана емес, Махал Матильдерді, оны қолданбалы бағытта да, прагматикалық бағытта да, және салғастырмалы, бақыттады қарастырған кешенді жұмыс болды деп жаңа Майра Жолшайға әріптесім айтып өтті. Шындығында да біз осының ішінде қолданбалы бағытына қатысушы ретінде мен біраз осы зерттеуде жұмыс істедім. Енді қазақ мақал соның негізінде мақал мәтелдер корпусын жасау идеясын Гүлнара Әбілдаеваға тапсырған болатын. Енді қазір қарап тұрсаңыздар, біз мақал мәтелдерді бұрыннан зерттеп келе жатырмыз. Оны біразын қолданамыз. Несектен қазір... Енді естілді ма? Осылай жақын ұрыптан. Осылай сосын бізде регламент 1-2 минут. Айта бір. Енді қарасаңыздар, мені қазір іргелі зерттеулерінің қолданбалы зерттеулер осы тілдерінің ең бағыттары болса, іргелі теориялық зерттеулерде қазір көп ақша бүгінбейтін жағдайға келдік. Қазір барлығы қолданбалы бағыттағы зерттеулерге мән береді. Себебі қазір жаһандану заманының өзінде біз кез келген нәрсені кітаптан емес, оны кәдімгі цифрлық құралдардан оқуға ұмтылуымыз керек болып жатыр. Осы тұрғыдан келгенде мынау корпус деген мәселе пайда болды, құрал пайда болды. Осы тұрғыдан корпустық лингвистика деген ғылым саласы ретінде қалыптасты. Сөйтіп әр елдің ұлттық корпустары пайда болды. Ұлттық корпус дегеніміз әр тілдегі барлық мәтіндердің жинағын көрсететін электронды база. Бұл базада оның негізгі белгілері ретінде бүкіл тілдегі барлық мәтіндер болу керек және оны мәшине Айман ханым, сіздің дауысыңыз естілмей жатыр. Жалпы біздің авторымызға жаңағы әріптестерімізге жалпы сөз айтып жіберсеңіз микрофонға жақындап. Онда жақсы, мен қазір мына жерде ұлттық қор осы мысалы мына жерде осы күні мына корпустың түрлері де жасалып жатыр. Міне корпустың түрлері көп, соның ішінде міне мына жерде мәдени репрезентативті корпус деген корпусты бастап жазылды. Ал осы Гүлнара Әбілдаевна басқарып отырған мақал мәтелден тура осы мәдени репрезентативті корпустың бір бөлігі ретінде қызмет атқарады деп ойлаймыз. Келешекте осы мақал мәтелдер корпусы осы біздің ұлттық корпустың құрамына кәдімгідей белгілі бір көлемдегі үлес қосады деп есептеймін. Енді мына жерде Айман ханым, кешіріңіз, тіпті естімей қойдым даусым. Мына жақта көрермендер дым естіп жатқан жоқ. Ол мақал мәтелдер корпусы былай жасалды. Мақал іздеу бойынша біз кез келген мақалды мына ұяшыққа бергенде ол мақалды тауып аламыз. Ол мақалдар мына екі тілде, қазақ және ағылшын тілінде жасалған. Мақалдарды тақырыптық топ бойынша іздеуге болады, немесе әрбір сөзді жазып іздеуге болады. Мына жерде еңбек деген сөз арқылы іздегенде мына мақал мәтелдерді тауып отырмыз. Енді бұл жерде Әбдуәли Қайдардың ізімен мақал мәтелдердің этнолингвистикалық мәндері, мағыналары алынған. Мына жерде үш қана мақалды беріп тұрмын. Сонда бұрын біз тек мақал мәтелді жаттанды түрде алсақ, қазір енді осы корпус өлімінен кейін біз мақал мәтелдердің Қайдардың еңбектеріндегі мақал мәтелдерді олардың уәжін осылай түсіне алады екенбіз. Және бұл қазір мақал мәтелдерді қолдануда өз себеп бара жатыр. Және бір тілде ғана емес, оны ағылшын тілінің тіл өкілдері оның қай мағынаны білдіріп тұрғандығын біле алатын болады. Сондықтан бұл бөлім келешекте жалпы қазақ ұлттық корпусының құраушы мықты бөлім болып табылады деп Гүлнара Әбілдаеваға осы еңбектің кітаптың жарық көрмені құтты болсын деп айтқым келеді. Рахмет.
Рахмет. Рахмет. Айнан, сізге көп рахмет. As a novelty of this project, we have created with Алтынсарин Institution the Compass Linguistics, what related to the proverbs. The database, the data on proverbs. And we created the collection of proverbs in two languages and the motivation of each proverb and its equivalent in English, and as well in Kazakh language. It was a huge work, and it lasted for 2 years. And as a result, now we have the site on proverbs, and then every proverb, you can just click and you can find the equivalent in Kazakh, and the context. In context, this proverb will be used in Kazakh and in English. It is the novelty of our project. Thank you. Айман, сізге көп рахмет. Көп рахмет. Ал құрметті қонақтар, сөйлейтін адамдар, аха, бізде 1 минуттан уақытымыз бар. Сіздер 4 минутты өшіруіңіз керек. Аха, келесі бізде Гүлмира Абдымаулен, Гүлмира Еуразиялық университетінен. Аха. Гүлмира Абдымаулен, Гүлмира Eurasian National University in Астана. Сәлеметсіздерме, құрметпен бүгінгі шараға қатысып отырған барлық ұжым. My name is Abdımaulen Gülmira. Two years ago, as a young scientist, student of Eurasian National University, I actively participated in a webinar seminar organized by scientist professor of Nazarbayev University, Gulnara Abdulkhaza, and Dr. Eric Aslan. And when I get their invitation letter, I pay attention to the title of the seminar, because, and there were a lot of recommended topics. And the title of their seminar and their recommended topics are combines with the title of my research paper. And as you know, all the Kazakh child, we there are many kind of from our childhood we learn many memorize many kind of proverbs in our everyday conversation. Maybe my parents also taught me to learn the proverbs and use them everyday conversation. And the proverbs is close to me and to my research. That's why it was very interesting. And I want to say thank you, the members of this the team of this project. I think this project will help help many young scientists in order to publish their papers. And my research paper, of course, I use it and combine it proverbs of late 20s and early 21st century regarding the concept of women. Әйел контекстіндегі қыз, келін, ана образындегі сипаты. Сөзінде аятта келе, мен барлықтарыңызға осы жобаны ұйымдастырған барлық ғалым сіздерге үлкен алғысымды білдіремін. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Маған бұлар арасында қызмет тікелей жұмыс жасадым. Өте қызық болды және көптеген нәрселерді үйрендім. Эрик Аслан кісінің жөндеп берген қаншама бағыт-бағдар берді. Жалпы мен сіздерден өте көп жақсы сабақ алдым деп ойлаймын. Еңбектеріңізге рахмет. Бағыттарыңызға үлкен табыс тілеймін. Рахмет. The next would be the Роза Жүтігова, Гумилев, Eurasian National University, Астана. Ана онлайн сидит. Please. Hello. Hello.
We can hear you. Please give permission to. Okay, glad to see you. I'm so glad to participate in such wonderful event. And firstly, I'd like to tell words of gratitude to Gulnara Abildaykazy and Eric Ireland for their great idea to collect different teaching practices about proverbs and sayings around Kazakhstani universities and different scientific schools on proverbs investigations. So it's a great achievement, and I think both for American and for Kazakhstani collaborations. So our contribution presents the results of the recent experimental research aimed at investigating the explicit proverbs teaching in Kazakhstani universities, namely Gumilev Eurasian National Universities, for pre-service English teachers. What is more, after introducing the research background, the tools, methodologies, and teaching materials are outlined. Our research was devoted to description of implementing different proverbs and sayings in digital format via digital tools in teaching Kazakh, Russian, and English proverbs. So, finally, the result that emerged during the experimental course were outlined, and it was referenced to the significance of the tools and methodologies that were tested in the promotion of teaching activities focusing on the explicit teaching of vocabulary of proverbs in the digital format. And such investigation shows us that students learn not only how to correctly and adequately translate sayings and proverbs from different languages, but also they promote cultural awareness and cultural understanding different sayings and proverbs in different languages. And definitely, I think such experience in publishing research, linguistic and methodological researches in so highly ranked journal like Peter Lynch gives us a great impact on our experimental abilities. Thank you very much. Thank you for your involvement. Thank you. I would like to give word to Timur Anastasia, Manager for Research Administration at SSU. Thank you, Tim Brown. For all these, what related to all documents, thanks to you. And we, as I mentioned before and previously, that with your help, we could do that, like research result. Thank you, Tim Brown, again. This is about 4 years ago when I started my job at Azerbaijan University. Gulnara Abildaykazy research project, one of the first project which I managed. We have gone through a difficult task together. Yeah. That led to such a big result. It was a big experience for me, and I was glad to work with you. Thank you. It's a big achievement for Nazarbayev University for the education of our country. I hope in the future you will have more interesting projects like this. And we're always ready to help you. And now I would like to invite for the closing remarks our general expert of the Nazarbayev University Library, Petr Mikhailovich. Good day, dear colleagues and friends. First of all, I would like to congratulate the dear professor. Thank you so much. For awesome, his remarkable achievement. And also, I thank her for presentation of the book at the Nazarbayev University Library, because it's also a very important event in our library's history.
I'm not a linguist or a biologist, but I would like to say that I see such images of the book as, first of all, high level of professionalism and smaller level of authors. Also, it's international team. I think it's more, it's very important issue today. And so, and we also work to learn each other in through the joint activities, like writing, performing the joint projects, and so on. Also, I would like to remark such feature of the book as really high academic level quality of the work, because comprehensiveness is one of the remarkable teaching any high level of academic activity. And also, as Liberian, I am very proud this is remarkable work is written by EU professors and devoted so important topic as folklore, and maybe one of the most important in my opinion. Part of this project is proverbs, because proverbs is considered like wisdom and ancient wisdom and soul of the people. In our case, Kazakhstan. And I would like to say that it's would be nice if here tonight, 90 nations presented at Nazarbayev University also gave such, how to say, set of proverbs to exchange wisdom of all our nations. And I would like to say that I am from Belarus, we have the Russian proverb. No big oak tree with a small root. Има великого дуба с малым коленем. То есть нет большого дуба с маленьким корнем. So we should learn our national proverb destiny, because it's enriched not only our present, but future of our nation and our country. Thank you again. Thank you so much. Yeah, it was for informative. Thank you. We have to stay here. So we have a ceremony of giving a book as a gift to the library, signing by author and presenting it to the library.